Мынау Осман империясында өткен бір халифа тарихта керемет орын алған. Рум империясында бір мұсылман әйелді румдықтар орамал таққан бір хиджабтағы бір әйелдің балағаттап базарда ар намысына тиіп атады. Сол кезде сол әйел кісі сол елдің сақшыларына жаңдегі адамдарына жаңдегі сондай сақшылары бар жаң тиісіп атыр ғой жаң мұсылман әйел. Сонда айтады мен осы пәленше исламның халифатыда сол кезде Турциядағы сол бір халифаның атын ұмыттым қазір. Сол кісінің атын айтады. Пәленшеге айтсам сендерді осы істерің үшін сендерді жазалайды деді. Сонда оның үстінен былай күледі. Сенің пәленше деген патша Алла атта мініп келіп сені құтқарып алатысың ба деген сөздерді айтқан екен да. Сонымен бір саудагерлер оны көріп қалып, халифаға келіп сол сөзді жеткізген кезде сол халифа Рум императоры басшылық қылып отқан патшаға мынандай хат жазады. Ей пәленше, сенің еліңде бір мұсылман адамның бір мұсылман әйелдің намысын тапсапсыңдар деп жаңа. Намысына тиіпсіңдер. Егер де сендер содан барып жаңа патшаға жазып отыр Рум империясы патша. Егер де сендер барып содан барып қазір барып кешірім сұрамасаң, мен саған сондай әскер шығарамын деп. Басы сенің қалаңа жеткенде аяғы менің қаламнан шығып ататын әскер шығарады. Сол бір әйелдің намысы үшін. Және де сол жерде Алла атты 10 мыңнан астам ат жинаған екен. Сол Алла аттылар барады саған деген да. Міне бұл тарихта болған нақты хабарлар. Мұсылман адам, мұсылман халифасы бір әйелдің намысы үшін үлкен соғыс жариялаған. Сөйтіп ол кісінің жаңағы мұсылман әйелдің хақысынан кешірім сұрап, солай ол нәрсе тарихта басылған. Ал біздер қазіргі уақытта бір қыздың ары төгіліп атса, біздер оған ешқандай намыстанбай қалдық. Бұл біздің әлсіздігіміз. Ол әйел кісі біздерге аманат құрметті айтты. Қияметте одан сұраламыз. Ол кісілер өте қадірлі кісілер, нәзік, әлсіз жаратылыс. Оларды тәрбиелеу, оларды қорғау біздің мойнымыздағы аманат. Сол үшін де ол кісілердің қадір қасиетін орнына қойып жүруіміз керек. Бірақ әйел кісілерден түсіну керек. Әйел кісі осындай оның намысын қорғаған, оның абыройын асқақтатқан Раббысының әміріне бойсыну керек әйел кісілер.